Бисмиллахир-рахманир-рахим. Келесі сипат, қарама-қайшылығы бар сипат, итпақ және инфитах. Итпақ әріп ол бізде не? Ол бізде тілдің және таңдайдың ортасына қысым жасау. Инфитах ешқандай қысымы болмайды. Біз оның алдында истигля және истифаля әріптерді өттік. Истигля жуан, истифаля жіңішке әріпті білдіреді. Истигля біз қалай орындадық? Тілдің артын көтердік қой. Мысалы, сот, дот, то, во, олар истигля әріптер. Бірақ олар қосымша қандай тағы да сипаты бар, оның бойында итпақ. А мысалы, ғо, хо және қо әріп, олар истигля жуан, арты көтеріледі. Бірақ айтып көрсек, қо деген кезде арты көтеріліп тұр, алды ешқандай қысымы болмайды. Ол инфитах. А енді со деген кезде бізді арты көтеріледі, бірақ алдыда жуандығы болады, қысым жасаймыз. Қысым жасағанда осы нәрсені түсініп кету керекпіз біз. Тілдің таңдайдың ортасына қалай қысым жасаймыз? Естественно, біз таңдайды қыса алмаймыз. Біз не істейміз? Мына жерде бізде тіл, барлық қызмет атқаратын ол тіл болады. Со, до, то, во. Итпақ әріпті айтқан кезде, мысалы қараңыз, біз истифаля айтқан кезде біз дыбыс сыртқа шығады. Сә, толық сыртқа шығып жатыр. Одан кейін истигля әріп, ғо, ол жартылай толық сыртқа да шықпайды. Бірақ іште де қалмайды. Орташа болады жуандығы. А енді итпақты айтқан кезде дыбысы жоғарға қарай кетеді. Себебі қысым деген мәселе болады. Тілдің және таңдайдың ортасында. Мысалы, жаңа айттық қой, біз истигля 7 әріп, бірақ олар 2 бөлініп кетеді. Қо, ғо, хо, арты көтеріліп, алды ешқандай қызмет атқармайды. А енді итпақ әріптер, олар арты көтеріледі. Со, до, то, во. Бірақ алдыда қысымы болады тілде. Енді қарайтын болсақ, суретте инфитах әріптер ол бізде, яғни ешқандай қысымы жасамайды. Мына жерде бізде жазылып тұр. Қо, қысымы жоқ. Тек арты көтерілді. Кә, олда да қысымы жоқ әріп болып келеді. Келесі ол бізде суретте қарайтын болсақ, итпақ, инфитах және истифаль әріптер айтатын болсақ, мысалы қараңыз. Во. Ол бізде не істейді? Дыбысы жоғарға қарай көтеріп тұр. Себебі бізде тілді қысым жасап тастады. Жоғарға қарай. Мысалы, қоф әріп ол инфитах, ол истигля және ол инфитах. Яғни қо деген кезде дыбысы не толықпен сыртқа шықпайды, не іште де қалмайды, бірақ жуандығын білдіртеміз. А енді истифаля әріп жаңа айтып кеткендей, ол толықпен бізде сыртқа шығып кетеді. Мысалы, кә деген кезде дыбысы толықпен сыртқа шығады. Келесі суретте қарайтын болсақ, қараңыз, ереже. Истигля әріп 2 түрге бөлінеді. Жаңа айтып кеткендей, истигля итпақ деген мәселе бар. Тілді көтереміз, алдыда қысым жасаймыз. Одан кейін 3 әріп ол бізде қалай болады? Истигля және итпаққа кетеді. Болды. Ол бізде неше әріп жаңа айткендей, ол бізде со, дот, то, во. Жаңа айтып кетейін тағы да. Истигля бізге 2 бөлініп кетеді. 4 тілдің алдыда көтереміз. 3 әріп арты көтерілгенімен алды жұмыс жасамайды. Ол бізде истигля инфитах әріп болып келеді. Енді қарайтын болсақ, бізде дот әріп, ғойн әріп, екеуі де истигля. Бірақ қайсы жуан болады? Естественно, дот әріп бізде жуан болады. Себебі ол тілдің алды бөлігі де қысым жасалады. Мысалы, до, ғо, до. Мысалы, қо, со. Қайсы жуанырақ болып жатыр? Итпақ әріптер жуан болады. Себебі ол тілдің алды бөлігі жұмыс жасағандықтан. Баршаңызға пайдалы болсын.